5-ші шілдеден бастап Маңғыстауда карантин шаралары күшейтілген. Қаулыға сәйкес халық көп жиналатын Ақтау қаласындағы қоғамдық жағажайлардың жұмысы тоқтау тиіс еді. Бірақ шомылуға тыйым салынғанымен суға түскен елдің қарасы көп. Ақтаудағы әріптесі Махаббат Нұржанқызы жағажайдағы жағдайды айтып бермек. Маңғыстау облысының бас санитарлық дәрігері қоғамдық жағажайлардың жұмысына да рұқсат бермеді. Алайда Ақтау жағажайларында қатаң карантин тәртібі жоқ секілді. Жұрт суға шомылып жатса, сауда жүргізіп жатқандар да бар. Тазалық мамандары жағажай жұмысын тоқтатқанымызбен халықтың теңіз суына шомылуына тыйым сала алмаймыз дейді. Бастысы халық көп шоғырланбауы тиіс. Ал туризм нысандарына күшейтілген санитарлық дезинфекциялық режимді сақтап жұмыс істеуге рұқсат берілді. В связи с чем мы приостановили деятельность пляжей? Что на протяжении летнего периода мы наблюдаем очень большое скопление людей на этом пляже. Дистанцирование не соблюдается. Дезинфекционный режим, естественно, тоже не соблюдается ввиду массового скопления людей. Карантин күшейтілсе де жағажайға келушілердің қатары тыйылар емес. Мамандар санитарлық талаптар сақталмаған жағажайға бару қауіпті деп, демалушыларға түсінік жұмыстарын жүргізіп әлек. Махаббат Нұржанқызы, Сәбит Амангелдіұлы, Информбюро, Маңғыстау облысы.